Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, оңтүстік телеарнасында Мінбер бағдарламасы сөз тұтар Нұрлан Әлімбаев. Бүгінгі біздің студиямыздың қонақтары Айман Сағындықова, Доғарыстағы судья, сонымен қатар Нүркен Жексенбиев, Шымкент қаласы Әл-Фараби аудандық сотының төрағасы. Қош көріпсіздер. Биыл ел тәуелсіздігіне 30 жыл толып отыр, жалпы 30 жылдың ішінде бірқатар өзгерістер болды, соның ішінде сот саласында да. Солай ғой. Сот саласы еліміздің қандай кезеңдерді бастан өткерді? Енді өзіміз жас болсақ та, өзіміз 27 жаста судья болдық. Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болыпты биыл. Соның ішінде ең көп өзгерістерде бірталай өзіме келгеніне бір 11 жыл болыпты осы жұмыс саласында істеп жүргеніме. Ал еліміз тәуелсіздік алған сәттен бастап 30 жылда сот жүйесінде біршама реформалар атқарылды, жүргізілді. Төрелігін асыру, іске асыру сапасын жетілдіруге бағытталған бірқатар жұмыстар атқарылды. Соның ішінде өте маңызды рөлге ие болған елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 100 нақты қадам стратегиясы болып табылады. Осы 100 нақты қадамның 11 қадамы, яғни 16-тан бастап 26-шы қадамдарда сот жүйесіне реформа көзделген. Оның ішінде 5 сатыда іс қарайтын ол. Бірінші саты ол аудандық соттар, екінші саты апелляциялық, кассациялық, одан кейін апелляция, кассация и жоғары сотқа надзор дейміз. Қазіргі таңда 3 сатыға көшілді. Ол бірінші сатыдағы сот, апелляциялық и кассация жоғары сотқа. Тағы да айта кетсек, сот процесінің бәрі 20-шы қадам, ол барлық процестердің бәрін бейне жазбақат жазу. Баяғыда бұрынғандай, қазір қандай? Бұрынғы таңда судья барлық хатшылар сотқа келіп, оны жазбаша түрде жазып, оны іске тігетін. Қазіргі таңда барлық судьяларда компьютерлік орнатылған, оның бәрін бейне жазбамен жазылады. Ол бейне жазба дискіге таспаға түсіріледі. Сол таспа іске тігіп, сол таспадан келген сотқа қатысушылардың бәрі сол таспадан бейне жазбаларын бәрін алып көре алады. Ал баяғыда бәрін ол жазбаша түрде оқып, ол кейбір сөздер жазылмай қалатын болатын, келіспеушілік көп болатын протоколдармен. Сол қазіргі таңда ондай мүлдем жоқ. Түсінікті. Айман хан, рұқсат болса, сізге сөз кезегін бергім келіп отыр. Жалпы алып қосарыңыз бар ма? Қандай, сіз де өзіңіз де істедіңіз осы сот саласында? Иә, сот саласында жұмыс істедім ғой. Мен сол тәуелсіздік алған жылдарда судья жұмыс істеп жүрген болатынмын. Енді ол... Не өзгерді 30 жылда? 30 жылда көп нәрсе өзгерді ғой. Ол бір ғана жылда өзгеріс болып жатқан жоқ. Ол сол тәуелсіздік алғалы бері талай өзгерістер болып жатыр сот саласында. Барлық уақытта тек қана реформаланып жатыр ғой, жаңаланып жатыр сот саласы. Ең бастысы біздің қиындыққа кездескеніміз осы тәуелсіздік алған кезде. Бізде заңдар болған жоқ. Өзіміздің заңдарымыз жоқ. Совет одағында қабылданған заңдар, олардың біздің Қазақстанға бәрі келе бермейді. Ең ақырында осы жалақы өндіруді де біз сондай заң жоқ еді. Қалай жұмыс істедіңіз онда? Өзіміз сол ескі Совет одағының заңдарын қолданып жұмыс істедік. Сол біртіндеп заңдардың бәрі қабылданып, ол заңдарға көптеген өзгерістер еніп жатты. Сондай қиындықтар кездестік енді сол тәуелсіздік алған жылдары. Онымен қоймай, енді бәрібір де осы сотта, жаңа айтып отты, 5 сатылы сот бар едің деп. Тәуелсіздік алған жылдары ол 3 сатылы едің. Кейіннен сол өзгеріс болып, сондай 5 сатыға көшілді, енді қайтадан 3 сатыға ауысты ғой. Сонымен қатар, жаңаға кетір атап өтті ғой, көп соттың жұмысы бір шама жеңілдетті деп айта аламын. Қазір? Қазір, бұрынғыларымен салыстырғанда. Бұрын енді барлығы
сот шешімдері, соттың хаттамасы бәрі тек жазбаша түрде жасалды. Одан кейін қазір енді цифрлық электрондық бәрі өзгерген, сондықтан барлық соттың қағаздарының бәрі электронды түрде орындалады. Сосын төрелік деген бағдарлама енгізілген. Ол бағдарлама бойынша барлық соттың қағаздары ол пошта арқылы жүрмей-ақ, сол электронды пошта арқылы жүріп, қазірдің өзінде осы карантиннің кезінде судебный кабинет деген бар, сот кабинеті, сол арқылы түсіп арыздардың бәрі, сотқа керек қажетті талаптар, арыздар бәрі сол арқылы түседі. Сондықтан жұмысы біршама сол материалдық жағынан, жұмыстың несі жағынан жұмыс кішкене жеңілдеді соттың жұмысы деп ойлаймын да. Біздің істеген кездерімізден салыстырғанда. Ол кездерде адамдарды сотқа шақырып алуда қиын болатын. Қазір де әрине ол қиыншылық бар. Дегенмен де қазір енді байланыс бар. Телефонмен байланыс бар. Жаңағы әлеуметтік желілер арқылы хабарласып, біршама халықпен жұмыс істеу жеңілдеді соттарда. Сонымен қатар көптеген енді заңдар қабылданып жатыр ғой. Соттың жұмысын жеңілдетуге, соттағы жүктемені азайту жөнінде. Сондықтан көп реформалар жасалынып жатыр сотта. Көңіліңіз тола ма? Әрине, кәдімгі көңілім толады. Жақсы, рахмет. Нұрке мырза, сот жүйесі электронды жүйеге көшіп жатыр. Бұл стратегиялық өте маңызды қадам екенін жақсы білеміз. Ойыңызды білгім келеді, жалпы қаншалықты тиімділігі тигізіп отыр? Ол негізінде, иә, сұрағыңыз дұрыс, ол негізінде осыдан 5 жыл бұрын сол енгіздіріліп, қазіргі таңда өте тиімді. Ол біріншіден әр адам сотқа бармай, үйінен отырып, кабинеті болса, е-кабинеті электрондық, ЭЦП дейміз қазір, сол электрондық цифрлық қолы болса, үйінен үйде отырып, барлық арызды тастауға болады. Барлық үйде отырып, барлық сотпен шамдануға да болады. Әртүрлі электрондық почтасы болса, сол арқылы сот кабинетіне арқылы арыздарын бере береді. Сол жағынан тиімді. Барудың қажеті жоқ. Жалғыз осы үйінде отырып емес, ана шетелде жүріп алып, барлық жерде қай жақта жүрсе де, әйтеуір соның несі болса, қай сотқа қай неге арызданып, сол бере береді, өз қолымен бере береді электронды. Ол сотқа бізге әр маманға да тиімді, ол ашып судьяның өзі кеңсеге бармай, не болса кеңсе мамандары оны алып келмейді, судья ашып кабинетінде өзінің несін аша береді. Бұл сақталған ақпараттардың қауіпсіздігі, білес кибер шабуыл деген дүние бар. Қаншалықты қорғалған? Немесе қорғалады? Енді ол жағынан мен енді жауап беремін. Кепілдік бар ма жалпы? Кепілдік бар. Енді ол құпиялығы туралы. Құпиялығы бар. Ол енді әр программист жасаған адам жауап береді. Қанша уақыт сақталады ол? Әр өзінің сақталатын мерзімі бар. Ол 5 жыл, 10 жыл әртүрлі өзінің несіне байланысты сақталатын уақыт бар. Былай кетсек те болады. Қазіргі таңда ол мерзімі жоқ шығар сақталатын. Жаңағы ол компьютерде тұрады, ол базаның ішінде тұрады. Сол базаның ішінден сол жаңағы іс материал бәрі соның ішінде сақталады. Іс материал жалпы сотқа арызданушы не болмаса екі тарапқа да беріле ме? Қандай жағдайда беріледі? Әрине, ол талапкер жауапкер, екі тарап болады, жауапкер талапкер болады. Екеуіне де беріледі? Әрине, ол екеуіне де беріледі. Жауапкерге де, талапкердің өткізген талап арызы жауапкерге беріледі, жауапкердің өткізген өзінің қарсы пікірі дейді, қарсы жаңағы келіспеушілігі, не болса келісімі сол талапкерге беріледі. Қандай істерде берілмейді? Бермейтін істер бола ма? Жоқ, болмайды. Тек қана жабық түрде жүргізілген істер болады. Құпия істер. Сол істерде берілмейді. Сот саласында жалпы Қазақстан Республикасының заңдарына жиі өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп жатады. Ол жасырын емес. Көп кісінің көкейінде жүрген мәселе. Неге солай? Біз осыны күніге жиі өзгерту арқылы бір дұрыс бағытқа түстік пе деген сұрақ қой.
Жеке өзіңіздің ойыңызды білгім келеді. Мен жеке ойым бойынша ол енді неге олай бола береді бізде? Себебі ол заңды біз пайдаланған кезде ол заңның кемшіліктерін анықтаймыз. Оны пайдаланбай тұрып, барлық жан жақты ол заңды пайдаланып кету мүмкін емес. Оны пайдаланбай тұрып, оны қаншалықты дұрыс екенін де мүмкін білу мүмкін емес шығар. Себебі қарым-қатынастар өзгереді. Бұл заңды қабылдап, оны пайдаланған кезде қарым-қатынастар өзгеріп кетуі мүмкін. Сол уақытта оған өзгеріс енгізу керек болып тұрады. Сондықтан оны енді бір заңды қабылдап, оны барлық уақытқа өзгеріссіз болады деп айтуға болмайды. Бұл студиялардың жұмысына қиындығын тегізіп отыр ма негізі? Меніңше тегізіп отқан сияқты. Қазіргі уақытта оны енді оншалықты көп заңдар өзгеріп жатқан жоқ. Ол бірінші кезде жаңа айттым ғой, тәуелсіздік алған кезде заңдарымыз ұзақ қабылданып, болмаса қабылданғандары дұрыс қабылданбаған сияқты болып, сондай болды енді заман. Сол кездер өтіп кетті енді. Ал қазір кезде мен олай деп айта алмаймын. Но уақыттың жаңа қарым-қатынастың өзгеруіне байланысты заңдар өзгеруі мүмкін. Бұл жағдай қалыпты жағдай сонда. Солай ғой. Иә, ол қалыпты жағдай. Оны еш бір заңды қабылдап, ол өзгермейді деп айтуға болмайды. Дегенмен де мысалы біздің Азаматтық кодекс 94-ші жылы қабылданған болса, ең бірінші азаматтық кодексіміз жалпы бөлімі. Ол жалпы бөліміне көп өзгеріс енген жоқ. Ол сол қарым-қатынастар ең негізгі біздің сүйенетініміз азаматтық кодекс болса, содан туындайды барлық одан кейінгі азаматтық қарым-қатынастардың бәрі сол заңнан туындайтын болса, оған көп өзгерістер енгізілген жоқ. Жақсы. Судьяны кім тағайындайды біздің Қазақстан Республикасының ата заңы бойынша? Ата заңы бойынша ол президенттің жарлығымен тағайындалады. Жақсы. Енді судьялардың тәуелсіздігі бойынша не айтасыз? Енді оны жалпы Қазақстанда судьялар тәуелсіз бе деген сұрақта көптің көкейінде жүрген сауал. Әрине, ол тәуелсіз, ол заңда жазылған, конституциямызда жазылып кеткен. Сот жүйесінің тәуелсіздігі қоғамның назарында ғой. Барлық уақытта көп сын айтылады. Осы судьялар тәуелсіз төрағаға байланысты, болмаса басқа бір тараптарға байланысты тәуелсіз болады деп. Енді көп жыл мен өзім тәжірибем болғандықтан айтам, судья ол өзін қараған ісі бойынша ол тәуелсіз. Әрине, бұл сот жүйесінде біз жұмыс істегеннен кейін бізде де соттың өзінің тәртібі бар, әдеби кодексіміз бар. Біз оның бәрін сақтауымыз керек. Ал енді іс қараған кезде ол іс бойынша судья тәуелсіз. Ол заңда да көзделген. Егер оның тәуелсіздігінде қосылатын болса, жауапкершілікке тартылады. Қылмыстық жауапкершілікке шейін тартылады. Сондықтан ол судья шешім қабылдағанда ол тәуелсіз. Заңы бар, өзіміздің этикамыз бар, соттың этикасы қабылданған. Сол жағынан әр судья өзіне істеген әр қимылына бәрі жауапты. Кімдер судья бола алады қазір? Қазіргі таңда енді кандидаттарға қатысты талап күшейтілді. Судья болатын әр адам өзінің тәжірибесіне байланысты, мол тәжірибесіне байланысты, әр жоғары білімді, ең біріншіден заңгер білімі бар, сол адамдар судья болады. Жақсы. Ол адвокат та, оның ішінде прокурор да, оның ішінде хатшыларымыз да, бірақ мол тәжірибе болу керек. 10 жылдан астам, 15-20 жылға дейін тәжірибелі заңгер жүзінде жүрген адамдар, судьялар бола алады. Ал судья болу үшін ол әрине судья болам деп болып кете алмайды. Оның ішінде өзінің экзамен бар, жаңағы тапсыратын. Оны тапсырып болғаннан кейін өзінің практикасы бар, сотта жүретін. Тағы да одан бөлек соттың қарамасында академия ашылған болатын, ол бір жылдық оқу бар, оған әр адам түсе алады. Мамандар да, соттың істеп жүрген хатшыларымыз да, прокурор да, адвокаттар да бәрі түсе алады. Бір жылдық оқу бітіреді, соның ішінде оқиды, кейін соның ішінде барлық экзамендерін тапсырып, кейін өзінің стажировкасы бар, соның өтіп судья бола алады. Оған конкурс ашылады, әр конкурс жылына екі рет конкурс өтеді, сол конкурспен керекті құжаттарды бәрін жинайды, соның арқасында
конкурс балардың кезінде өтеді. Енді қарағылды қағы жарып, ақ пен қараны ажыратып білетін әрине ол судья. Солай ғой. Бізде әртүрлі мамандық иелеріне қатысты бір әлеуметтік пакет бар. Әрине, әртүрлі істерді қарайсыздар. Қылмыстық істерді болу мүмкін. Солай ғой. Қалай қорғалған судьялар мемлекет тарапынан? Енді ол судьяның ерекше бір қорғау деген ондай бізде түсінік жоқ. Судья ол кәдімгі мемлекеттік қызметкер. Қару жоқ. Ешқандай оған бір беріп қойған бір қорғаушысы жоқ. Кәдімгі қызметкер. Жұмыс уақытысында қазіргі кезде ол араласу шектелген. Адамдар тек қана келген тараптар іске тек қана сот залынан келіп, сот залынан қайтып кетеді. Мысалы, мен енді бұрын көп тәжірибем болғандықтан, ол кезде халықты біз өзіміз қабылдайтынбыз. Халықты қабылдап, олардың өз арыздарын қабылдап алып, сосын олармен былай араласып сөйлесіп едіміз. Қазір ондай олында өзгерген, қазіргі тараптармен ондай қарым қатынас жоқ, ол тек қана жаңағы не арқылы канцелярия кеңсе арқылы жүргізіледі, жаңа сосын электронды байланыс арқылы жүргізіледі. Ондай оның бәрі шектелген. Сондықтан судьяларға бір оншалықты бір қауіп төнеді деп ойламаймын. Өміріне болмаса жаңа денсаулығына дегендей ондай жағдай болған емес еш уақытта. Енді әлеуметтік жағынан болғанда алатынымыз айлық біздің. Бір айлық. Бір айлық, иә. Енді басқа ешқандай былай ерекше нелер жасалынбаған судьяларға. Енді бізде қазір әкімдерде, министрлерде айлық жалақысын айтып жатыр. Құпия болмаса, қанша бізде судьялардың жалақысы? Құпия емес, судьялардың қолына алатын жалақысы аудандық судьялардың 500 мың теңге. Судья аудандық. Ал мынау Шалғайдағы аудандық судьяларды алатын болса, олар 350 мың, 370 мың төңірегінде өзінің стаж дейміз ғой, өзінің несіне байланысты. Судьяның бойынан қандай қасиеттерді көргіңіз келеді? Ең бірінші ол ашықтық. Екіншіден ол сол істі бұрмаламай, дұрыс заңына байланысты қарау, басқа ешқандай тәртіп заңына, ең бірінші заңға сүйене отырып үкім шығарып, не болса шешім шығару талап етеміз. Кез келген мәселені оны қазір айтып кетейін, оны жалғыз мен талап етпеймін, оны заң талап етеді. Заң талап етеді. Мен судьялардан талап сұра алмаймын, әр судья тәуелсіз, тағы айтып кетейін. Әр судья ол тек қана заңға, конституцияға, тағы осы заңдарға сүйене шешім, не болса үкім шығарады. Түсінікті. Алып қосарыңыздар ма? Мен ойлар едім, судьяларға ең бірінші судья әділ болу керек. Әділ болу керек. Барлық қараған істері бойынша ең бірінші әрине біз заңды басшылық қаламыз. Дегенмен де бір несі сол әділдікке басым болу керек. Сосын адамгершілік қасиеті жоғары болу керек судьяның. Сонда ғана мен ойлаймын, судья әділ шешім қабылдайды деп. 2020 жылы карантин күшейтілді елімізде. Сот саласына келіп түскен арыз шағымды қалай кеміген шығар жалпы? Жоқ, арыз шағымдар біз тоқтатқан жоқпыз. Сот сол салада қалай жұмыс істедіңіздер? Қалай сол салада жұмыс істедік, бірақ адам сотқа келмеді. Ол ең бірінші оны 100 нақты қадамның ішінде барлық электронды болды. Одан бөлек барлық мынау бейне жазбалардың бәрі біз соттың процестің бәрін Skype не болса басқа программалар қазір көп қой, бізде WhatsApp бар, тағы да басқа программаларымыз бар. Сол арқылы сот өз жұмысын қазіргі таңда да жүргізіп жатыр. Сот жабылмады, біз тоқтатқан жоқпыз. Арыздарымыз түсіп жатты. Талап арыздар. Жақсы. Шымкент қаласында 4 аудан бар. Соның ішінде халқы ең көп аудандардың бірі Әл-Фараби ауданы. Түсіп жатқан арыз шағымдар жыл сайын артып отыр ма, кеміп отыр ма? Статистикалық мәлімет бар ма? Қазіргі статистика енді онысын
айталмайм, азайып жатырма, көбейіп жатырма, бірақ қазіргі таңда былтырғы жылмен салыстырғанда арыздарымыз біраз кемінді, азайды. Азайып отыр. Азайып жатыр. Рахмет, енді бізге берілген уақытта өкінішке орай өз мәресін жетіп отыр. Студиямызға келіп, бір қатар сұрағымызға жауап бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңіз берекелі болсын. Құрметті теле көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Ашығын айтып ақ сөйлесең, қоғам барлығына тарас. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.